Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермендер, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Туындылары ТМД-ға танылған талантты ресейлік шоу-бизнес әлемдегі жұлдыздардың бейнебаянын түсірген дарынды азамат. Қазақстандық жас режиссер Абылай Қайыржанов. Бүгін бізде қонақта. Жоқ, ол әлі қонақта емес, ол бізді әлі түсіріп. Абылай, сен жұмыс істей береді екенсің жүрген жерінде. Камера көрсе ұстап алады. Барлықтарыңызға сәлем. Жүр, келе ғой. Көлке қалай? Бәрі жақсы. Қайырлы. Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Төрлет. Төрлет. Рахмет. Спорттасақ. Жайғаса ғой. Мен қайда отырайын? Мына жерге отырайын. Қалай отырсам дұрыс болады. Көлке қалай? Бәрі жақсы. Елордаға қашан келдің? Мен осы бір апта болған жоқ, әлі оралғаным. Тұрғылықты жерің сенің Мәскеудесің ба қазір? Мен карантиннан бұрын 3 жыл Мәскеуде тұрғам. Қазір соңғы жыл карантин кезінде үйге оралдық, үйдеміз, Астанадамыз. Келіншегің кішкентаймен бірге осында. Иә, осында. Тамаша, тамаша, қуаныштымыз. Енді жалпы қымбатты көрермен Абылайды енді жастар өте жақсы біледі, себебі енді Ресейдің бүкіл әлемге танымал атақты рэп орындаушысы Тимотидің жеке операторы, кезінде Блэкстардың құрамында болдың, көптеген әншілердің бейнебаяндарын түсіріп жүрген жан. Енді бұл әңгіме қызық, рас па, рас емес па? Жалпы Тимотиға қалай жолықтың деген түрлі аңыз жүріп жатыр. 2000 жылы, осы 3-4 жыл бұрында концерт, жеке концерт болды. Сол жерде сен оның концертін түсіріп, ролик жасап, бұл самы ұшаққа ұшып кетем дегенше, бір сағаттың ішінде ролик жасадың. 2016-та. 2016-шы ғой, иә. Қалай болды? Ол рас, ең көп қойылатын сұрақ негізі. 2016-шы жылы, 90 айында, Тимоти концертпен келеді елордамызға. Мен сол жаңалықты естіп, өз командаммен айтам, мен осы концертті түсіргім келеді. Ақшаға емес, жай жұмысымызды көрсетейін деп. Сонда ешкімнен жауап күте алмай, мен Тимотидің директоріне жазам. Мәскеуге хабарлама, осылай осындай, мен осындай Абылаймын, түсірейін деген концертті. Олар мақұл дейді, бірақ бір сағаттан кейін дайын видео болу керек дейді концерттен. Бір сағат концерттен кейін. Жарайды деп, тез машинаға отырып, ноутбукпен видеоны істеп тастап, оларға жіберем екі видеоны. Қанша минуттық видеоны? Бір минуттық видео Инстаграмға. Соны тез арада істеп тастап, жұмысты тапсырып, олар рахмет айтып, үйлеріне қайтады. Мен сосын ештеңені ойламай жүрген қалада бір екі апта өтеді, маған Мәскеуден звондайды, Мәскеуге шақырады жұмысқа. Жұмысыңыз ұнады, бізбен жұмыс жасаңыз, қалай қарайсыз деп. Мен сосын ұштым, сөйлестім, әңгімелестік, келістік жұмыс жасауға. Енді мен бір сұрақ қойғым келіп тұр. Жалпы видеографсыз ғой? Иә. Абылай да видеограф, той түсіретін, мысалы, Нұржан да видеограф, Қыран да видеограф деген сияқты, иә? Әдетте біздің қоғамда видеографтардың бағасын лайықтыдан төмен бағалау дәстүрі бар, иә? Өз құныңды жоғарылатудың сыры неде? Құнын жоғарылатудың сыры, мен ойымша, өз жұмысын жақсы жасау. Бұрынғы жұмыстарына ұқсатпай, әрқашан дамып, бірнәрсе жаңа фишкалар қосу деген сияқты. Менің мысалы видеоларымды, менің көрермендерім әрдайым таниды мысалы. Тимоти әртүрлі видеолар... Стиль, қолтанба. Стиль, қолтанба деген сияқты сезіледі. Мысалы, Тимоти әртүрлі видеолар өзіне салады, бірақ менің видеом салғанда өз оқырмандарым таниды, мынауын Абылай жасыған деп, сондай сияқты. Яғни қолтанба, ал сен қайдан үйрендің ол түсіруді? Мен негізі 10 жылдай бұл айналысып жүргеніме видеомен. Неден бастады? Шын айтсам, мектепте мұғалімдерге құттықтама түсіргенбіз, КВН-ға видео түсіретінбіз, видео конкурстарға. Бәрін түсіре беретінбіз, тойды да түсірдік. Бүкіл этаптардан өтіп, қазір өзіме ұнайтыным клиптар, және де жарнама түсіру. Қазір бір мінім, қалымжан, судағы видеолар ұнайды. Ерекше судың үстінде, судың астындағы видеолардың... Жалпы тревел... Әдем түсіреді екен. Тревел бағыты ұнайды. Қай судан жаттықтыңыз Қазақстанның аймағында? Негізі, шын айтсам, суда өте қатты жүзе алмайым мен. Қатты жүзе алмайым, бірақ өзіме түсірген ұнайды. Енді менде бір сұрақ, осы судағы видеоларын көп орасы менде, қанша камера істен шықты? Қанша камера істен шықты? Камера түтіп біреуді істен шыққан жоқ, бірақ бір дрон суға батты алдыңа жоқ. Қуаты таусып қалған шығар, е? Қуаты таусылмай, оның ашыпқа шықты. Өзімен өзі суға құлап кетті, тала алмадық оны. Тимоти келесің алып берген шығар, е? Уайымдама деді. Енді Тимотимен жұмыс істеген адамдардың, жалпы ресейлік нарыққа шыққаннан кейін, өзге де ресейлік тапсырыс берушілер көбейген шығар.
Я негізі Тимотимен жұмыс жасағаннан кейін көптеген ресейдің әртістерімен араласып жүреміз, сөйлесеміз. Мені көбісі мысалы таниды. Арасында Мәскеуде болған кезде өзімнің де бос уақытым болады. Тимоти қарсы емес, мен басқа әртістерге мысалы видео түсірсем, ол мен үшін даму ғой енді. Мысалы 18 жылы Мәскеуге екі күнге Дэвид Гетта, атақты диджей келген. Олар маған хабарласып, екі күн сен осы артиспен болып, оған видео түсірсең қалай қарайсың. Мен әрине келістім. Ол мен үшін де үлкен, яғни, тамаша, экспириенс. Иманбек хабарласқан жоқ па? Жоқ. Жалпы Қазақстанда сұраныс көп пе, Ресейде ме? Негізі екі жақты сұраныс көп. Менде қазір Ресейде де командам бар, продакшн. Олар жұмыс жасап жатыр ақырындап. Шетелге де түсіреді, Ресейдің ішінде де түсіріп жатыр. Және де Астанада да балалар бар. Астанада да тапсырыстар көп. Екі жақтағы сыйақының мөлшері қандай? Бірдей ме? Әлде біздің нарыққа шамалы, инфляцияны ескере отырып? Шынымен айтсам, Астанада маған ақша көбірек жиналады. Себебі Мәскеуде өте көп расход. Шығын көп, бірақ Қазақстанда өз үйім бар, машинам осында, яғни ақша үйде көбірек жиналады. Отбасыға келеді. Бәрі отбасыға. Мынандай сұрақ туындап тұр. Расымен де Ресейді бағындыруға кеткен, бағындырып жүрген, бағындырған қазақтар жеткілікті. Мысалы, тіпті осы кино саласында, ТВ саласында, клип саласында, біздің реші бар, Айсуна Сейч бар, өзгелері бар, диджитал саласында. Олар өзара бір араласасыңдар ма Ресейде? Мен ең басында барған кезде 17 жылы қаңтар айында бірде бір танысым болған жоқ, бірде бір қазақты білмеген қалада. Мен бірінші болып барып, өзім бастаған ешбір танысым болмай. Бірақ кетер кезде, бір жыл бұрын, уже қазақтар өте көп. Әртістер де бар, операторы бар, өте көп адамдар. Скрипте де 17 жылдар ең сол ресейлік нарыққа бара бастаған. Иә. И қазір кезде өте көп біздің қазақстандықтар Мәскеуде жүрген. Араласамыз, сөйлесеміз, қонақ қабірімізге барамыз, шай ішеміз. Арасында Назима бар, Лимба бар, МДИ бар, көп бар негізі. Қазақтар өте көп, өте көп. Енді қымбатты көрермен, дәл қазір түрлі видеоларды көрсетіп жатырмыз, өздеріңізге ұсынып жатырмыз. Ең соңғы видео Мальдив аралдарында, иә? Сол туралы айтып берсең. Міне 3-4 күн болды келгеніме. Қазір көрсетіп жатқан ол Америкадан видео, ол Тимурмен жеке сапарға шыққан. Бұл видеода енді серфингке барғанбыз ғой. Жалпы бүкіл табиғатының әдемілігін Американ көрсетіп, сондай 1 минуттық динамичный видео жасауым керек болды, соны жасадық. Қазір көрсетіп жатқан мынау уже Мальдивы. Менің ең соңғы сапарым. Біз 4-ші рет жасап жатырмыз серф-кэмп. Яғни адамдар жиналады серфингті үйренуге, өзіміздің диджейлеріміз келеді, яғни и инструктор бар, үйретеді серфингқа. Бір апта бойы болады фестиваль сияқты. Осы жылы 200-дей адам келген қонаққа. Жүз алмайтын Абылай, жүз алмайтын Абылай, серфинг. Серфинг енді батпайсыз ғой? Серфинг алсаңыз болды. Енді Абылай, қараш, бізде осы медиа саласында жүргендіктен көптеген түрлі дүниелер жасағымыз келеді, жасаймызда. Енді оператор іздейміз, монтажер іздейміз, видеограф іздейміз. Расымен де нағыз кәсіби маманды табу қиындау болады. Оның жұмысына қарасаң, бәлкім ұнайды, одан кейін болмай қалады деген секілді. Бірақ бар арасында жеткілікті, кәдімгі жоғары деңгейдегі жігіттер. Енді осылардың, осы жандардың барлығын басын қосып, бір шығармашылық хаб құру, жалпы жоспарда бар ма, ойда бар ма, тәжірибе бөлісу, жалпы бір орта құру видеографтардың кәсіби. Негізі бізде видеографтар бір-бірімен бәрі жақсы араласады. Мен әрдайым мысалы Алматыға шыққан кезде Алматыда өте көп біздің салада істейтін балалар, жас балалар. Біз әрдайым кездесіп, араласып, сөйлесіп, яғни тәжірибе алмасамыз. Бірақ хаб туралы көп әңгіме болды, бірақ сол бір кісі болмай тұрды, соның бәрін басын жинап, яғни жасайтындай. Мүмкін карантин аяқталған соң бір нәрсе шығады. Менің ойымша бір жағынан сапаны білдіретін кейде тәжірибе шығармашылықты өлтіріп тастайды. Дұрыс па осы, келісесіз бе? Негізі ондай да болып тұрады, бірақ мен ойымша ең бастысы өз жасап жатқан ісіңді көңілімен жасау деп ойлаймын. Өзің сияқты жас жігіттер көп, блогерлерге жазады, сізге видео түсіріп берейінші.
аккаунтына оқырман жинағысы келеді, танымал болғысы келеді, жаңағы тұтынушылар санын ұлғайтқысы келеді. Қандай кеңес береміз? Менің ойымша ең бастысы басында ақшаға жүгірмеу, яғни үлкен ақша алам деп соған ұмтылмау керек. Мен мысалы ең басында бірінші видеоны түсірген кезде басы деген қанша уақыт? Басы қанша оқырманға дейін? Бірінші жыл. Қазір оқырмандармен саналады негізі бәрі, бірақ менің ойымша бір жылдай өз атына жұмыс істеу керек. Сосын кейін сенің атың саған жұмыс істейді. Мен мысалы бірінші видеомды 3000 теңгеге түсірген. Ол қандай видео? Кімге түсірдіңіз? Астана қаласында бір компания болған. Соларға туған күндеріне, яғни 3 күн барып, камерамды алып, 3 күн түсіргем, 15 минуттық үлкен ролик жасағам, 3000 теңгеге. Бірақ мен бірінші тәжірибем болған сол, өзіме ұнады. Мен өзім үшін түсіндім, өзіме сол монтаждап, видеоны кесіп, сол ұнайтын. Ал қазір қаншаға түсіресің? Қазір жеткілікті. 3000 теңгеден 3 миллион теңге ма, әлде қалай? Және бір сұрақ. Бір сұрақ, кішкентай балаңды іліп алып, сүйіктіңді әрдайым жаныңда ұстайды екенсің. Мүмкіндігінше. Әрдайым ба? Әрдайым емес, енді жұмыс барысымен барған кездерде кейде шықпайды, өйткені мен 90% уақытым жұмыстамын, баламен көмектесе алмаймын мысалы. Бірақ өзіміз шетелге шығып тұрамыз. Міне осы соңғы жарты жылда Түркия мен Дубайға барып келдік. Арасында жұмысымнан бос уақытымда өзіміз бөлек шығамыз. Мен бірақ бәрібір камерамды алып бір нәрсе түсіріп жүремін. Әрбір арудың арманы күйеуі немесе сүйіктісі оны әдемілеп видеоға түсіре алса деген. Сіздің келіншегіңіздің арманы жоқ шығар деп ойлаймын. Абылай, енді шығармашылық табыс тілеймін. Қазақтың атын Абылай деген атты есімді атақты қылып жүргеніңізге, жаңа заманға сай болып жүргеніңізге рахмет. Бағындыра беріңіз, миллионер болыңыз. Рахмет үлкен. Жақсы, құрметті көрермен, Таңшолпанның эксклюзивы бұнымен таусылған жоқ. Жақсы дүниелер көп болады. Алыстамаңыздар.